қызылордада тұрғындар әлеуметтік дүкендерден қант алу үшін ұзын сонар кезекке тұруға мәжбүр қантқа қолы жетпеген жұрт жағдайды ғаламторға жүктеп базынасын жеткізген жалпы қала бойынша 30-дан астам әлеуметтік дүкен бар соның әр ғайсына күнделікті бір қап қант түседі дейді көпшілік оның өзі бір адамға бір келден ғана беріледі бұл дүкендерде шекердің келісі 263 теңге болса басқа сауда орындарында 500 теңгеден сатылады сондықтан жұрт арзан қант алу үшін таң сәріден кезекке тұрып жанталасады тіпті бес сағаттап күтіп шекер ала алмай қайтатындар да бар